Қайырлы күн достар, қалдарыңыз қалай? Мен сіздермен анар жемісі туралы айтатын боламын. Анардың пайдасы туралы не білесіздер? Құрметті достарым, анар жемісін сатып аларда көлемі үлкен, қабығы жылтыр, әрі жұқа, түсі бір тектісін таңдау керек. Анардың сүйегін жеу пайдалы, бірақ ең пайдасы шырыны. Анар шырыны әсіресе әншілер үшін өте қажет. Ол дауыстың таза әрі әуені шығуына көмектеседі. Сондай-ақ анар суы шөлді басып, дене қызуы мен артериялық қысымды түсіреді, тәбетті көтереді. Бұл жемісті жедел зәр шығару ауруларын, қазандықты, артеросклерозды, баспа мен жұқпалы тері ауруларын емдеуге пайдаланады. Кептірілген анардың қайнатылған шай жүйке жүйесін тыныштандырады. Суық дертіне шалдыққандар күніге бір кесе анар шырынын бір қасық бал араластырып ішуі керек. Анардың қабығын қайнатып, аузын шайып отырса, тіс жегісінің алдын алуға болады. Шашыңыз жиі түсетін тершең болсаңыз, осы қайнатпаны пайдаланыңыз. Көбіміз білеміз, анар витаминге бай. Анар біздің денсаулығымызды және көңіл күйімізді сақтайды. Қазіргі кезде анарды медицинада көп қолданылады. Себебі соғы ішек қызметін жақсартады, ал қабығын дизентерия кезінде қабылдаймыз. Енді зиянына келетін болсақ, ол 12 елі ішекті гастрит кезінде панкреатит ауруларына алып келеді. Себебі қышқылдығы жоғары болады және де лимон қышқылы, бор қышқылдары ішінде болады. Егер денсаулығыңызбен бәрі жақсы болса, анар шырынын қолданбағаныңыз абзал. Шамадан тыс қолдану ас қорыту жүйесін кері әсерін тигізуі мүмкін. Ең дұрысы, таза күйінде ішпегені дұрыс. Дұрысы сәбіз немесе қызылша шырынымен араластырып ішкен жөн. Қайнаған сумен араластырып ішкен жағдайда зияндылығы төмендейді. Диареяға пайдасы бола тұрса да, жоғары концентрацияда іш өткізуі мүмкін. Кішкентай шақалақтарда мойнына, басына, кез келген дене бітіміне қызарып шыққан белгіні анар деп атап жатады. Кейбір балаларға анар деп ат қойып, қызарған белгісі кейіннен кетіп жатуы да мүмкін. Достар, осымен менің пайдалы хабарым аяқталды. Ұнаса, подписка жасап, қолдап қояйық.